күн мейлінеш оқырмандар, үйіңізге береке, молшылық шақырғыңыз келсе, осы видеоға алдымен лайк басыңыздар, содан кейін видеоны жалғастырып көре беріңіздер. Ақшаны алғанда шын көңілмен, ризашылықпен алу керек. Мейлі жалақыңыз болсын, мейлі қарыздан қайтқан ақша болсын, мейлі сый ретінде берілген ақша болсын, әрдайым қуанышпен қабылдаңыз. Себебі ақша да жақсы көңіл-күйді ұнатады. Ақшам жоқ, менде үнемі ақша болмайды, маған ақша қайдан келсін деген сөздерді ешқашан айтпаңыз. Уақытша болмай тұр деп айтсаңыз жеткілікті. Үйдің шығыс немесе солтүстік шығысына жасаңшөп, толстенка немесе держи дерево қойып қойса, ақшаның энергиясын жақсы шақырады. Сол секілді түрлі бойтұрмалардың, амулеттердің саны көп. Осы сияқты мың сан жақсы кеңестерді шығыстың фэншуй ғылымынан көптеп табуға болады. Менің сіздерге бұл айтпағым санаулысы ғана. Видео пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Және де подписация етуді де ұмытпаңыздар.